Қайырлы күн құрметті көрермендер. Амансыздар ма, қымбатты айналайының көрермендері, жаңа апта сәттілігімен келсін деп біз бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Адам өмірі отбасынан басталады. Азамат болып қалыптасуы да осында өрбейді. Отбасы сүйіспеншіліктің, құрмет пен ынтымақтастықтың ошағы, яғни кез келген зиялы қоғамның діңгегі. Отбасы екі адамның жүрегі, күші, ойы мен арманы бірігетін мекеніне қасиетті. Бүгін халықаралық отбасы күні, әр шаңыраққа ортақ мереке құтты болсын. Біз бүгінгі бағдарламамызды бастамас бұрын бір шағын эксперимент жасап көрсетпекпіз, қымбатты көрермен. Абай мырза, бүгін қонақта бізде Абай Есенбаев, шебер мырза келіп отыр. Мына құмыраны. Ол не бізде? Құмыра. Құмыра. Бұл бүтін құмыраны біз бүтін отбасы деп алып қараймыз. Өкінішке қарай әртүрлі жағдайлармен осындай тым жақсы, бүтін құмырамыз кейде бұзылып жатады, Қалай бұзылады? Абай мырза бір көрсетсеңіз бізге. Сынады. Негізі бұл құмыра бізде қыштан жасалған. Қазір біз ақырын ғана бүйтіп жауып. Әртүрлі жағдайлар себеп болады енді. Ата ененің араласуымен. Қане? Мына құмыраны отбасы деп алатын болсақ, осындай жағымсыз жағдайлардың әсерінен кейде бір бүтін болған құмыра, яғни отбасы осылай әбден бұзылуы мүмкін. Әдемі отбасы осылай ойрандалып жатыр қазір. Өкінішке орай. Өкінішке орай көптеген отбасылар осылай ойран болып, сынып бұзылып жатады. Дегенмен оны қайта қалпына келтіру екі жақтың, екі жаққа байланысты сияқты. Ал Абай мырза, сізден сұрайыншы, құмыраны қайта қалпына келтіру мүмкін бе, осы сынған құмыраны? Негізі бұл құмыраны қалпына келтіруге болады, әрине. Қазіргі заманауи талаптарға сай бізде әртүрлі клейдің түрлері бар. Сондықтан бұл қыш құмыраны қайтадан жасауға болады. Яғни бағдарлама барысында жинап бізге толықтырып бересіз ғой. Әрине. Ойрандалған отбасыны қайта қалпына келтіру мүмкін бе? Бүгін осы сұраққа біз жауап іздеп көреміз. Екеуі екі жаққа кетсе де бір-бірін ешқашан қимайтын жандар болады. Жұптың бір ошақта ұйыса алмауына көбінесе олардың ата-аналары себеп болып жатады. Әсіресе ене мен келінің тіл табыса алмауы жиілеп кетті. Бәріне кінәлі енем, әйелім ата-анама ұнамады, біздің өмірімізге араласты деген де бізде сізде жиі естіп жүрміз бүгінде. Осы тұста туындайтын сауал біреу, баланың обалы кімге? Ажырасу неге жиілеп кетті? Қайтсек отбасын сақтап қалуға болады? Бүгінгі күннің ең өзекті сауалы бұл. Ассалаумалейкум, қадірлі көрермен. Амансыздар ма, айналайының тұрақты көрермендері, өздеріңізбен жаңа аптада қайта қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Ендеше алдымен аңдатпаға кезек берсек. 4 жылдан кейін қайта қосылдық. Ажырасқаныма өкіндім деген Перизат Әзімбаеваның не айтары бар? Олардың ажырасуына кім және не себеп болды? Күйеуіне қосылғалы бақытты әйелді көре бастадым деген Перизаттың құрбысы олар туралы не дейді? Әр адам ажырасқан соң өкінеді. Менде де өкініш бар деген Еркін Нұржанов әйеліне қайта қосылғысы келе ме? Бірер сәттен соң білеміз. Ажырасқым келмейді деген ерлі зайыптыларға экран алдына жақынырақ жайғасуларын сұраймыз. Бүгінгі бағдарламамыз өте өзекті тақырыпқа арналып отыр. Бүгін біз жақындарының кесірінен ажырасып қайта қосылуды қалап жүргендермен араға жылдар салып қайта бас қосқандармен сұхбаттасатын боламыз. Бұл шығарымды әрбір қазақ отбасы келіні ұлы бар әрбір ене көруі тиіс деп ойлаймын. Ендеше біз бастайық. Дәл қазір біздің студиямызға алғашқы қонағымызда келіп жайғасты. Ажырасу шешім емес деп біледі Перизат ханым. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Перизат келіңіз, өзіңіз туралы айтып беріңіз. Не жағдай болатыр? Сіз ажырасып қайтадан қосылып жатырсыз. Ажырасып қайтып қосылдық. Өзім таныстырып өтейін. Бірінші есім Перизат. 30-дамын. Екі баланың анасы. Қоңырат елінің қызымын. Қожа елінің келінімін дәл қазіргі таңда. Біз ажырасып қайтадан қосылған жандардың біріміз. Қашан тұрмыс құрдық? 2015 жылы тұрмыс құрдық. Қашан ажырастыңыз? 2019-да. 4 жыл бірге тұрып? 3 жылдан аса бірге тұрдық. Одан соң ажырасып қайтадан қосылдық. Ал ажырасуыңызға не себеп болды, Перизат ханым? Ажырасуға жалпы қазір қазақ осы елімізде көп отбасылардың бір-бірімен түсінбеушілігінің кесірінен
жа отбасы шайқалып жатады ғой, ажырасып жатады. Сол нәрсе бізде де болды. То есть біз бір-бірімізді түсіне алмадық. Қандай мәселеде? Не ол түсіне алмадық деген? Қалай? Әр кім енді өзінің кім дұрыс дейді. А, мысалға, мынаны мен дұрыс деймін. Ашып айтып беріңізші, қандай жағдай болды? Ашып айтқанда енді нақты мынау деп есімде жоқ, бірақ та болмайтын нәрседе мысалға жаңа мен тырысып қаламын. Оған күйеуім кішкене наразы болады. Енем неге тырысып жүр деген сияқты, солай бір-бірімізбен ортақ мәмілеге отырып ашық сөйлесе алмаймыз. Сондай жағдай болды. Содан ақыр соңында бір-бірімізді түсініспеушіліктер көп болғаннан кейін ары қарай мәнін екеумізде көре алмадық. Перизат ханым, негізі сіз енеңізбен бірге тұрғыңыз келмепті, иә, ол бастан? Жоқ, енеммен бірге тұрғым келмеген емес, бірге тұрдық. Тұрмадыңыз емес, тұрғыңыз келмеді. Тұрдық, тұрғым келмеді емес, тұрғымыз келді, бірақ та мен жалғыз бала ғой. Жалғыз бала, жалғыз анасы, басқа жаққа тастап кете алмаймыз. Сондықтан бірақ... Амалсыздан тұрдыңыз ба, сонда тастап кете алмаймыз деді сіз? Жоқ, амалсыздан емес. Енді ондай оймен бармайды ғой ешқандай қыз. Әулетке, бір әулеттің келіні болуға ондай оймен ажырасам деген оймен бармайды. Бірақ бәріне уақыт керек екен. Бір-бірін түсіну үшін әр отбасыдағы әр адам жұмыс жасау керек екен. Мысалы, мен, күйеуім, енем, атам деген сияқты әркім өзімен жұмыс жасап, ортақ мәмілеге келетін болса, сонда отбасы берік болады деп ойлаймын. Негізгі ажырасуға түйткіл болған, жиі түсініспеушілікке себеп болған мәселе болды. Екеуіңіз қазақша сөйлесесіз ба? Иә. Бір тілде сөйлесіп қалай түсіне алмайсыздар? Болмайтын нәрсе ғой сол. Мысалға, бір болмайтын нәрсені айтыңызшы, ажырасу осы апарт дегенде. Так, бізде не болды? Ал баста үйленген кезде ата-анамен бірге тұрамыз деп шешім қабылдадыңыздар ма? Жоқ, ол мен күйеуім, жолдасым осында жұмыс жасады. Біз кетуге тура келдік Шымкенттен. Жарты жылдай осында тұрдық, ары қарай Шымкентке қайтадан бардық, сол жақта енемен бірге тұрдық. Бірақ жаңағыдай болмайтын нәрсе әйтеуір күнделікті отбасыда болып жатқан нәрселер ғой, содан ұрыс туындап кетеді да. Содан түсінбей қаламыз бір-бірімізді. Перизат ханым, сіз болмайтын нәрселерді бір кішігірім дүние сияқты қылып айтып отырсыз. Мынау деп, мынау деп. Сіз қазір өзіңіз мысалы қаншама көрермендер қарап отыр, сонда қалай қасқа пер, жоқ вилка пер, соған ұрыс қалып ажырасып отырсыз? Бұл енді кішкене абсурдты нәрсе ғой. Мынандай ғой, мысалға ешқандай ата-ана, ешқандай Перизат ханым, енді қараңыз, сіз бізге біздің енді осы студияға келіп отырғандықтан, бағдарлама шығып отырғандықтан мәселені ашық түрде айтуымыз керек. Біз қазір көрермендерге біздің мақсатымыз не? Осының түрлі себептерге байланысты жұп ажырасу мүмкін, бірақ кейін қайта қосылып, тату-тәтті өмір сүре алады, соны көрсеткіміз келеді. Қазір сіз болмашы нәрсе үшін ажырасты десек, қазір көрермендердің жарысы экранды өшіре салып, менде болмашы нәрсе жоқ дейді. Болмашы нәрсе үшін ешкім ажыраспайды. Сол үшін қысылмай, емін еркін түрде, как есть, былай айтсайшы енді. Енді нақты себеп, ажырасуға себеп болған, енді бір особо бір себеп те жоқ негізі. Бір мынау деп айтатындай себеп те жоқ. Бір қалай айтсам болады. Әркімнен өзінің мінезі бар ғой, менің сөз қайтаруым бар. Оны енем көтер алмай қалады, күйеуім көтер алмай қалады. Сондай себептермен ажырасу. Сөз қайтардыңыз деген сөз. Сөз қайтардым, иә. Сіз қайтарғаным рас. Бірақ сөз қайтаратындай бір жағдай болған ғой, жайдан жай адам сөз қайтармайды ғой. Иә, болды. Енді бірақ ол именно ол нәрсені қозғамай қойсақ деген едім. Өйткені әр отбасы әртүрлі жағдай болып жатады ғой енді. Біреу бір нәрсеге келіспей қалады, біреу басқа. Яғни ол мәселені қозғағыңыз келмесе, демек ол мәселені әлі шеше алмай отырсыз ғой. Әлі проблема болып тұр араңызда. Жоқ, проблема емес. Енді қалай айтсам болады. Күйеуімнің өтініші. Именно ажырасқан себепті айтпай қойсаң деп. Өйткені күйеуім де келу керек еді, келе алмады эфирға. Иә, ол кісіні бір тыңдау керек еді. Иә, келе алмады жұмыс барысымен. Жалпы сондай, енді отбасына... Енеңіз арасындағы келіспеушілік қой, енді бір қанша жасырсаңыз да, иә, осы негізгі себебі. Ене мен арасында, күйеуім мен арамыздағы түсініспеушілік сондай болды. Енді... Қандай мәселелерде ойыңыз бір жерден шықпады? Қандай мәселелерде болғанда қызғаныш бар. Күйеуімнің маған деген қызғанышы, жаңағы сөз қайтару бар, неге сен мен анама сөз қайтарасың деген сияқты. Мәселеміз ол кез келген отбасында болып тұрады ғой, ер адам басқаша ойлайды, сен оның пікірін қолдамайсың, не қосылмайсың және өз позицияңды айтасың. Мәселе менің үйімде материалдық жақтаға байланысты, сосын балаға қатысты көбінесе осындай мәселелер туындап жатады. Сонымен қатар менің жұмысыма қатысты үйде түсініспей, ол кісі түсініспей жатады, ортақ шешім таба алмай жатамыз. Ал сізде қандай мәселе болды? Енді
Сіздер кәдімгідей мені не істеп жатсыздар ғой. Мәселе болғанда мәселе көп. Бірақ оның нақты былай айтқым келіп тұрған жоқ. Енді жақсы, нақты айтпасаң да, үстінде айтып өтсеңізші, қандай мәселе? Неге байланысты? Материалдық жағына ма? Сізге материалдық жағдай емес, әлде көңіл бөлмеді ме? Жоқ, ондай емес, айтып отырмын. Бір особо мынау деп айтатындай да причина жоқ. Просто бір-бірімізді түсіне алмадық. Бар ғой сондай. Сөзің жақпайды, ісің жақпайды, сондай да? Солай. Енді бізді көріп отырған қаншама көрермендер қайтадан қосылу мақсатында осындай ажырасуға алып бармау мақсатында әрбір детальға аса назар аударады. Не себепті, не болды, қалай болғанына байланысты. Сондықтан сына жеде бізде түсініспеушілік деп айтасыз, бірақ бұл жалпылама сөзді ол, әркімде түсініспеушілік дәрежесі әркімде әртүрлі ол. Бізде біздің мақсатымыз көрермендерге отбасылық мәселедегі түсініспеушіліктер, оларды шешу жолдарын ұсыну, оларға қандай да бір ой салу. Мысалы, сіз ажырастым, ажырасқаныма өкінемін, қайта қосылдық деп жатырсыз. Бізде мысалы қаншама кісі қазір көріп отырып, ажырасудың шегінде болуы мүмкін. Ажырассам бәрі керемет болып кетеді деп ойлауы мүмкін. Мысалы, біз қазір оларға жоқ, ажыраспаңдар, тағы бір мүмкіндік бар, сақтап қалуға тырысыңдар деген кезде, не дейді? Сіз менің жағдайымды білмейсіз ғой дейді. Сол үшін біз жалпылама айтқан кезде біз көрермендерге толыққанды пайдалы бола алмауымыз мүмкін. Ал нақты былай детальдармен айтқан кезде сол кезде көрермен сізге қарап өзін табады және өзін тапқан соң бұның нәтижесі осы екен, алдын ала шешім алуға болады екен, кейін өкініп қалу мүмкін екен деп ой түйіндейді. Сол үшін біздің айтып жатқан сіз және сіз келместен бұрын да біздің редакторларға өзіңіз мәселеңіз баржа мән-жайын толық айтқансыз. Енді эфирімізге келіп басқаша айтып отырсыз. Жоқ, солай осылай айттым. Ажырастық, бір-бірімізді түсінбедік деп. Өйткені әр отбасы әртүрлі жағдайлар болып жатады. Біреуінде материалдық жағдай, біреуінде қызғаныш болады, біреуінде енді түрлі ғой жағдайлар. Оның барлығы бізде де болды. Ол біреу ғана емес. Біреу ғана емес. Өйткені мен тойларда қызды ататын, оны күйеуім дұрыс түсінбейтін. Мысалы, сондай да қызғаныш болды. Жалпы бір-бірімізбен сөзге келісе алмадық. Сіз күйеуіңізді қызғанасыз ба? Күйеуім сізді қызғанады? Күйеуім мені қызғанады. Сізді қызғанады? Иә, сондай қызғаныштар да болды. Енді түрлі жағдай болды. Ал бұл жағдайларды енді 4-3,5 жылдан астам уақыт бірге тұрып ажырасыпсыздар. Отбасылы бірге тұрып жатқан кезде ажыраспау үшін қандай да бір әрекет жасадыңыздар ма? Не істедіңіздер? Әрекет жасалды, бірақ күйеуім тарапынан жасалды. Өйткені менде кішкене... Күйеуіңіз тарапы не жасады? Не жасады? Не істеді? Ажыраспауға... Қайттан көңілім табуға тырысты. Артынан келді, кешірім сұрады. Бірақ менде кішкене көңіл қалу болды да. Көңілім қалып жаңағы ауыр сөздер айтып қоғамыз бір-бірімізге. Енді жүрек нәзік болғаннан кейін, әйел болғаннан кейін жүрекке алып қаласың ғой. Мен ойладым, бір уақыт керек шығар деген ойда болдым өзім шыны керек. Қанша дегенмен қимастық болды, енді бір-бірімізді ұнатып, жақсы көріп қосылғаннан кейін заңды түрде ажырасқансыздар, иә? Заңды емес, заңды некеге біз жақындатырдық 7 жылдан соң. Ол баста заңды неке болмаған? Заңды неке болмаған, бірақ та кәдімгідей некеміз қиылып, мешітте имамның несімен сондай бірге тұрғанбыз. Яғни 3 жылдан астам уақыт бірге тұрғансыздар. Қызғаныш болып жатыр, емін түсініспеушілік болып жатыр, сөз қайтару болып жатыр, реніштер болып жатыр. Сөйтіп сіз ажырасуға шешім қабылдап жатырсыз. Иә. Жоқ, осы түсініспеушіліктер болған кезде отырып, сөйлесейік, отбасылы психологқа барайық, үлкендердің ақылын тыңдайық. Сол кезде ондай әрекеттер болды ма? Ол кезде психологқа бару деген ойға келмейді ғой. Қазір ғой енді психологтармен жақсы жұмыс жасау бар. Ол кезде жас болдық, психологпен жұмыс жасау дегенді білмейміз. Отырып сөйлескен күнде де бір-бірімізге бәрібір мынандай суып тұрғаннан кейін бәрібір оның шешімі жоқ сияқты болып көрінеді. Жақындарыңыз ешкім айтпады ма, ажырасып па? Үлкендер бар ғой. Айтады ғой. Тұрған жоқпыз. Айтады. Не дейді? Үлкендерім барлығы айтты. Ол жақтан да, ол тараптан да, біздің тараптан да. Бірақ бәрібір отбасы өздерің шешесіңдер. Екі жастың ортасына есі кеткен түседі деді, біз араласпай қояйық, өздерің шешесіңдер деген пікір айтты барлығы. Бірақ шыны керек, иә, 3 жылдай тұрдық, 3,5 жылдай бөлек тұрдық, бірақ екі жақта жүргенмен де бір-бірімізге деген сағыныш дейді, ой, көзіме жас толды. Иә, сондай қимастық болатын. Тем более ортада бала болған. Ренжіп көніңіз қалған адам несін сағыныш?
Жақсы бізге хабарласып көрген бар екен. Перизат ханым, я, отбасын сақтап қалдың маңызын екі жаққа кеткеннен кейін түсінген сияқты, я. Я, бізде дәл қазір хабарласқан көрермен бар екен. Ендеше қоңырау қабылдайық. Қайырлы күн, тыңдап отырмыз, айта беріңіз, я. Саламатсыз. Қайырлы күн. Бүгін жағы отбасылық күні. Отбасыларыңыз бұзылмасын, шаңырақтарыңыз биік болсын. Айналайын программасын осы түсірмей көрермен. Бұл жерде айтып кетейін деген, менен кішкентай 7 келін бар, 5-6 келін бар енді. Сол келіндердің арасында ұрыс керіс болды кезінде. Бәрін де түзедім. Енді осылардың ішінде бір бикешім де ажырасып, екі баласымен күйеуі тастап кетті. Сосын қазір балдар армияны бітіріп келді екі балада. Соларға айтам да, күйеуі келіп жүр қазір, қосылам деп. Қосылыңыз деймін. Тағы да бір айтатын нәрсем, осы әйел шыдам беру керек. Еркекке шыдам берсе қанша, әйелге кішкене қайнененің тіреуі керек. Келінгеніне кішкене поддержка істесе, еш уақыт қожалық бұзылмайды. Күйеуі мың жерден жаман бола берсін, ол бас кесер жігіт бола берсін. Әйел қашан да тамағын тайырлап, шайын тайырлап, баласын бағып, соны кірін жуып, ақша әкелсін, әкелмесін, соны бір 5 жыл өмірді жақсы етіп не алса, ажалына өздерінің арбасын сүйреп кетеді. Сізге рахмет. Жақсы, пікіріңізге көп рахмет, хабарласқаныңызға рахмет. Жалпы әйел адам шыдамды болу керек деп жатыр, жалпы отбасының сақталып қалуы әйелге байланысты. Бұл қаншалықты сіз ойлайсыз? Тек қана әйелге байланысты деп айтпаймын, өйткені екі адамнан құралғаннан кейін отбасы деген жаңағы орта ғой, енді ол да үлкен. Екі адам бірдей жұмыс жасау керек. Қазір енді түсініп жатырмыз ғой оны. Жақында екінші сәбиіміз дүниеге келді. Біз үшін қазір отбасы өте құнды. Отбасы алғашқы орында тұр, өйткені екеуміз екі жақта жүрген кезде қатты қиналдық. Перизат ханым, лайым солай болсын дейміз. Бүгін біз отбасы күнінде өте отбасылар үшін өте маңызды тақырыпты қозғап отырмыз. Қымбатты көрермен, ажырасу тақырыбына қатысты сіздің де айтар ойыңыз болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар. Ал жарнамадан соң біздің студиямызға Перизаттың құрбысы келіп қосылады. Ал әзірге шағын үзіліс. Қайырлы көрермендер, біз бағдарламамыз одан ары жалғастырамыз. Абай мырза, біздің құмарамыз не болып жатыр ана жақта? Құмарамыз ақырындап көтеріліп жатыр. Ойба, Абай мырза, ақырындап. Сындырылмады. Е, кішкене. Қалай жинастырып, қалпына келтіру мүмкін болып жатыр ма? Иә, әрине. Негізінде бағдарламаның басынан жинап келе жатырмын мына құмараны. Негізінде әр детальдарын өзара сай негізі сәйкес жағын салсақ, онда құмыра толықтай әдемі болып жиналуы мүмкін. Ал жалпы құмыраны қайта қалпына келтірген кезде әртүрлі іздері қалып жатады ғой. Соларды былай жойып көрінбейтіндей қылып, жап жаңа сияқты қалпына келтіру мүмкін бе? Иә, әбден. Сондай дәрежеде? Иә, болады. Оны негізінде әр өзінің іздеріне байланысты сәйкес қойған кезде ғана жаңағы құмыраның қыштың өз ара бір-бірімен сай келген кезде жабылатын жерлері бар. Және ол жерлерді біз көзге көрінбейтіндей қылдырып, мына клейдің көмегімен қалпына келтіруге болады. Осылай. Жақсы. Ал енді осы тұста Ержан, мен сізден сұрайыншы, психолог ретінде. Жалпы енді отбасы бұзылғаннан кейін оны қайта қалпына келтіру мүмкін бе? Дәл бәзі баяғы қалпында келіп бәрі керемет болып кете ме? Бәрі бірде жан жарасы адамды қалатын сияқты, иә? Екінші рет қайта қосылғанмен іштей бір реніш, өкпе, баяғы естеліктер тұратын сияқты. Өте орынды сұрақ. Бағана Абай мырзаның жұмысына қарап өзім мынандай ой келіп жатыр да, шын мәнінде құмыра бір отбасы болатын болса, бұзылған отбасы, оны бұмен айналысып жатқан шебер, бұл отбасылық психолог маман лаға қалпына келтіріп жатқан. Бірақ адамдарда кішкене басқаша. Бұл жерде енді бұлар қатып қалған зат клейлисте бірге тұра береді. Ал бірақ адам тірі жан болғандықтан іштей реніштер, өкпелер олар бірден кетпейді. Сол үшін біз не істейміз? Арнайы отбасылық психотерапиядан
өтуге ұсыныс береміз. Терапия барысында іштегі реніштер, мұн, өкпе барлығы шығарылады. Позитивті деңгейге келтіреді. Түсініспеушіліктердің бәрі жойылады. Ашық әңгімеден кейін қайта үлесіп бақытты отбасы болуға әбден болады. Психолог қана көмектесе ала ма бұл жағдайда сонда? Иә. Енді анау құмыра өз-өзіне жабысқан жоқ қой, оған да шебер керек қой. Адамдар өз-өзіне қалай қалпына келеді? Ал енді адамдар өздігінен қайта қостайық деген ой ниетте болуы мүмкін. Бірақ терапияда өтпейтін болса, бағанаға сызат берген жерлер өздері жабыстырумен су өткету мүмкін. Із қалдыру мүмкін. Әрекет ету керек. Бірге әрекет ету керек дейсіз ғой. Ал енді біз студиямызға келіп жайғасқан тағы бір қонағымызды таныстырып кетсек, бүгінгі кейіпкеріміз Перизаттың құрбысы Падиша ханым келіп отыр, Ілиясова. Хош келдіңіз. Хош көрдік. Сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Иә, қазір сізбен сұхбатты бастамас бұрын қоңырау қалды қабылдап үлгерсек. Хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Иә, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Мен мысалы сізде өте жаңағы қоғамда болып жатқан өте керемет нені қозғап отырсыздар. Мен жаңағы айтып отырсыздар ғой, күйеу мен әйелдің арасында ұрыс керіс көп болғаннан бір біріне қатты суып кетеді да, сол кезде жаңағы айтып отырған апамыз да әйел адамға өте қатты төзімділік керек екен. Бізде сол сияқты, біз күйеуіміз екеуміз көп ұрысамыз жаңағыдай. Арамызда көп түсініспеушілік болады, бұл да бір ұрыс керістің бір әрбір себептер болады. Мысалы бізде күйеуіміздің арамызда маған деген көңіл бөлу несі болмай қалады да, соған мен негізінде ұрыс керіс болған кезде күйеуге айту керек екен. Күйеуіммен андай болады ғой, ұрыс керіс болғаннан кейін андай сұрау керек па, андай ойым кейін аяқтай алмай жатырмын ғой жаңағындай, қалай айтсам болады екен, отырып сөйлесу керек та. Сені мысалы осындай мінезің ұнамайды, сол сияқты жай жай сөйлесіп арадағы жаңағы нені жаңағындай түсініспеушілік сөйлесу керек екеуі бар. Аха, сонымен мәселе шешіліп жатыр ғой, иә, сөйлескеннен кейін сізде? Иә, құдайға шүкір шешіліп жатыр. бірақ әрбір отбасы бақытты болу үшін тек қана бір біріне түсініспеушілікпен шешу керек деп ойлаймын. Өйткені арада бала бар болғаннан кейін баланың бақытты болуы үшін, баланың болашағын ойлау үшін барлығын жаңа ақылмен шешу қажет деп ойлаймын. Бақытты болыңыздар. Тамаша. Рахмет, өте рахмет. Андай ұнайды осы андай неңіз. Рахмет. Иә, бізге хабарласатын көрермендер де сіз сияқты ұнайды осындай ойын айтып ақылын кеңесімен бөлісіп жатқан, иә. Айналайын бағдарламасы үнемі көріп отыратын көрермендер өз белгілі дәрежеде отбасылық бір эксперт маман сияқты қалады уже. Не істеу керек? Біз алған нәрселерді қолданып жатыр практикада және соның нәтижесімен бөлісіп жатыр. Шын мәнінде ашық сөйлесу көп мәселені негізі шешеді. Ал енді Падишаны әңгімеге тартсақ, иә. Падиша ханым, сіз Перизаттың ажырасқан кезіне дейін де кейін де барлық сол кезеңнің куәгерісіз, қалай болған еді? Ол кісі енді ашып айта алмай отыр өзі. Кейбір тұстарын жасырын ұстап қалып жатыр, иә. Жасырын болсын деген ғой. Мен Перизаттың ажырасқаннан кейінгі құрбысымын. То есть ажырасқан кезде уже өзін қалыптастырған уақытта пайда болған құрбысымын. Әрине оған да аз жыл болған жоқ. Маған да всегда қызық болған сол сұрақ. Сіздер сияқты мен де осылай қойғам, айтшы себебін маған, потому что маған да қызық болып тұр. Айтшы, не үшін болған, не үшін ажырасқансыңдар, нақты бір себеп бар ма? Әрдайым айтқан уақытта өзі қазір түсінбей уже білесіз ба, мудрая, саналы, бүйтіп спокойно отыр да, ол кезде андай болатын. Мен бала болдым, мен ерке болдым, мен ерке болып тұрмысқа шықтым, мен үйімнің еркесімін, ол да үйінің еркесі, жаңа айтып тұр ғой, жалғыз анасы бар, былай әлпештеп өтерген ұлы, мен де бір үйдің ерке қызымын. Мен көп нәрсеге көндіккім келген жоқ, мен көп нәрсені ақылмен шешкім келген жоқ, мен мына жақта солдаттарым бар да, кәдімгідей мынанша адам бар, оның да артында мынандай не деп тұрған қыз болған ғой енді, кәдімгідей мен де саған көрсетемін, характер былай кетіп тұр. То есть ситуацияларды мүлде түсінгісі келмеген Перизатты мен сол кезде көрген тұғым. Кейіннен развод болған кезде өзі айтып тұр ғой, мен ұрды жаңағыдай, мен тойға шықтым, бұл халықтың адамы болды, сол кезден бастап былай жайнап жүретін, қай жерге барса да әйтеуір бейтіп кететін жаңағыдай, вот қызғанатындай бар еді сол кездің өзінде. Қыздардың бәрі сондай еді ғой, ұзататын, тойға шығатын, қыз ұзату болсын, иә, ән айтатын,
Ән айтасыз, ұзату әнін айтасыз. Жақсы. Орталары сондай болатын, үлкен орталарда жүретін, көзге түсіп жүретін орталар. Не дейді, қыз ұзату, прямо өзінің ательесі де болды, қолөнермен айналысты, выставкалары болды. Жан жақты болды, иә, Перизат. Жігіт қызғанатындай бар еді. Қыздардың бәрі негізі жігіт қызғанатындай бар ғой. Орды жаңағыдай болды деп жатыр ғой. Бұл моменттердің барлығы, осындай кезеңдердің барлығы бұл қызға өзіне ауыр тиетін. Соны маған айтып беретін. Ауыр кезеңдер болды, падиша. Мен еркіңнен кетіп қалған жоқпын. Ойнап кетіп қалған жоқпын. Олар маған ауыр. Бірақ білесіздер ме, қай кезде болсын, ажырасудың себебін айтып отырғанда махаббатпен айтып отыратын. Махаббатпен? Таяқ жеген махаббатпен айтып отырады. Жоқ, ана адамға деген үлкен сағынышпен, қимастықпен ауыр болды маған. Бірақ білесің ба, ауыр болса да енді оған деген сезімі бар, иә, сезімі бар екенін көрініп тұратын. Жамандамайды. Мен ешқашан сіздің күйеуіңіз үйленбестен бұрын білмеген ба, сіз кімсіз, немен айналысасыз, қандай салада жүрсіз? Ерке қыздан ғашық болған ғой. Біз бір сыныпта оқығанбыз. То есть ол маған кішкентай кезіңізден білесіз бір сыныпта кезде болғанда біздің танысуымыздың өзі қызық болған. Бір районда тұрғанбыз, бірақ байқамағанбыз бір бірімізді. Бір сыныпта оқыдық. Бір сыныпта маған дейін оқып кеткен, мен артынша сол сыныпқа келгенмін. Мектепте бірге сыныптастар ортақ, иә, ортақ бірге жүрген екенбіз, бірге бір тойда болғанбыз, бірақ байқамағанбыз да. Сол тойдан кейін WhatsApp чатта танысып солай араласып кеткенбіз, бірақ білді жұмысымды, білді сен маған мінезін айт дейтін тұғын, сондай өзі ұнатып алды сондай мінезіңізге қарамастан. Иә, жақсы, қимастықпен айтып бер. Кейін ерке қыз болды ғой, қалай енді ұнатпайсың ондай қызды? Еще 18-19 жасар біреп тұрған кезі Перизат өте әдемі қыз болды ғой, енді былай тұрған қимастықпен айтатын. Бірақ ол оқиғаның оған ауыр тигені білініп тұратын. Жаңа Ержан мырза айтты ғой, қандай да бір оқиға болады, ол қыздың өзіне ауыр тиеді, оған психолог керек, келсін де соны жөндесін, просто проживать етсін, прорабатывать етсін деген сияқты. И мен Перизатты көргенім бір жарым жыл толыққанды әр моментті прорабатывать. Ұрды ма, соны прорабатывать. Қазір ол бұны бәрін ұмытып кеткен ғой, прорабатывать етіп тастаған ғой. Оның мозгында вообще ол оқиғалар уже жоқ. Ота тек махаббат тұр. Сол үшін ол қазір айтып бере алмай жатыр. Мені сол кезде солай ұрған, маған қиын болған деп айта алмай жатыр. Қалай қосылды бұл кісілер? Ұзақ период болды, кәдімгідей ұзақ оқиға. 4 жыл болды ма? Иә. Қысқаша, қысқаша, қысқа. Кім бірінші қадам жасады қосылуға қарай? Мен. Сіз. Опа. Опа. Перизаттан ондай болатын. Перизаттың энергетикасы сондай энергетика ғой, енді ол көрініп тұрған шығар барлық жерде. Жігіт. Қазір мен көрген Перизат мынандай оқыпты. Спокойно сондай. Деп қалған. Былай энергетика бітіп тұратын негізінде. Жігіт Перизаттай қызды тапқан жоқ. Қазір сіздің энергетикаңыз басып отыр мына кісі. Мен сияқты тура осында біз қайда? Жігіт. Жігіт, мына кісі мен жасадым деп жатыр. Кім жасады? Перизат шындығын айтып жатыр. Перизат, сіз айтыңызшы. Өз аузыңыздан естіңізші. Осы уақытқа дейін қосылғанға дейін үнемі хабарласып, қосылайық, қайтадан ортада бала бар. Оның бір уәдесі бар. Неше бала бар ортада? Екі бала, қазір жақында. Ажырасқан кезде. Ажырасқан кезде бір бала. Бір бала, иә. Қосылғаннан кейін екінші баламыз. Оның бір маған қатты ұнайтын сөзі, характері, иә, мінезі. Мен баламды әкесіз өсірмеймін деп өзіне де маған да уәде берген болатын. И сол уәдесінде тұрып тұр ғой, енді үнемі хабарласып бірге қосылайық деп айтатын. Бірақ менде бір қазір емес деген жүрегімде бір интуиция дейді ғой, енді әр адамда сондай бір сезгіш не болады ғой, қазір емес бір сәті болады өзінің деп ішінде солай тұратын. Үнемі отказ беретін тұғын. Содан кейін екеуміз мүлдем хабарласпай қойдық. Ойлана келе, әбден психологпен жұмыс жасай келе, өзім хабарласып, мен енді дайынмын қайтадан қосылуға. Ал жақсы, келе ғой дедіңіз ба? Сөйлесейік, жоқ, сөйлесейік дедік. Ол жерде білесіз ба, маған себеп болған қайтадан қосылуға ортамызда баламыз болды. Өйткені мен әкесімен араластырмай қою деген менде жоқ. Үнемі әкесі. Соны сұрайын дегенім, ажырасу барысында 4 жыл бойы алимент төлеп жүрдің ба? Жоқ, алиментке берген жоқпын. Заңды түрде бұлар, яғни келіспеген ғой. Жоқ, заңды түрде болмаса да негізі алиментке беруге болады. Алиментке бере алады. Иә. Мен жазып тұрып қайтадан алдым. Көмектесіп тұрдым ба? Көмектесіп тұрды бірақ. Материалдық тұрдан? Иә, көмектесіп. Баланы келіп көріп тұрдым ба? Балаға келіп көріп тұрады, бірақ мен шығармаймын. Анам шығарады, болмаса інім шығарады деген сияқты. Дегенмен баласының жағдайын жасап тұрды, иә, толық. Иә, баласына көмектесіп. Бір жағынан сол сіздің жүрегіңізді жібіткен шығар. Жүрегімді жібіткен менің 6 жасар баламның сөзі болды. Ол кезде 5-те тұғын. Әкешім, анашым, үшеуміз бірге тұрайықшы деді ғой. Сол сөзі маған кәдімгіден жылатты. Өйткені бала әкесін жақсы көреді, әкесі баласын жақсы көреді. Сол сөз маған қатты жүрегіме тиді. Жаңағыдай хабарласып сөйлесейік, мен қайтадан қосылуға дайын сияқтымын деген кезде біз кездесіп үшеуміз бір ресторанда тамақтанғанбыз. Сол кезде әкесі мойнынан құшақтап асылып, ана картина маған кәдімгідей бір жылулық
ұялатты. Бірінші рет па бұнда картина? Төрт жылда? Төрт жылда бірінші рет. Енді мен шығармаймын ғой баланы. Содан кейін бармайды баласына. Мама, өзіңіз көрінбейсіз. Иә, өзім көрінбеймін. Өйткені мен Алматыда жұмыс жасадым ғой, ал балама анам қарады. Анам шығарады. Солай болғаннан кейін маған ол картина бір басқаша әсер етті. Оның үстіне... А, өзіңіз көрген кезде басқаша әсер етті? Иә. А, как будто анда 4 жылда әкесі құшақтамаған сияқты айттыңыз да? Иә, сонда енді мен шығармағам ғой. Өйткені мен күйімді көрмеген жоқ та ол уақыттарда. Сондай болды. Ал ажырасқан кезде балаңыз нешеде болды? Және осы ажырасуды бала қалай қабылдады? Ол кезде кішкентай еді ғой, 2-де еді, ол түсінбеді. Қайта қосылды қалай қабылдады? Өте жақсы қабылдады. Өте жақсы, прям енді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Кәдімгідей қуанып, күніге құшақтап әкесін, мен құшақтап, оның бетінен сүйіп, мен бетімнен сүйіп солай. Бірақ қосылғаннан кейін де бізге оңай болған жоқ. Қайтадан оның барлығын еске түсірмей, ары қарай семьяны алып кету оңай болған жоқ. Біз 4 айдай қатты жұмыс жасадық. 4 айдай қатты жұмыс. Ал мынаны айтыңыздаршы, енді сіздер ұрсыстыңыздар, қосылдыңыздар, ажырастыңыздар, қайтадан отбасы болдыңыздар. Бірақ ажырасу барысында және кикілжіңдер барысында бұл жерде туысқандар да араласады ғой. Сіздің ата-енеңіз бар, әке-шешеңіз бар, сіз біздің қызымызға там қиянат жасадыңыздар, сіздің баламызды қадірлемедіңіздер. Туысқандар, яғни жақын туысқандар, әке-шешелерді бұл қайта қосылу ойын, пікірін қалай қабылдады, қандай реакция көрсетті? Менің ата-анам өте жақсы қабылдады. Өйткені біз бір күнде шешім шығарып, күйеуім үшеуміз, балам үшеуміз үйге барып, осылай шешім шығарып жатырмыз деп ақпаталарын алып, ата-анаммен сөйлесіп, кешірім сұрап, солай алып кетті. Одан кейін енеме келіп, осылай біз қосылуға шешім шығарып жатырмыз. Қуанды ол кісілер, қуанды. Енеме келіп дедіңіз, иә? Сол қайта қосылғаннан кейін енеңізбен бірге тұрдыңыз ба? Жалпы ол сіздің қайтып келуіңізді қалай қабылдады? Өте жақсы қабылдады. Өйткені менің енем Меккеге барған кезінде біздің қайтып қосылуымызды тілеген екен. Тілекші болған ба? Дуа еткен ба? Иә, көп ұзамай. Тамаша. Ал мынаны айтыңызшы, Перзат, енді сіз күйеуіңізбен 4 жыл бөлек тұрып қайтадан қосылып жатсыз. Бұрынғы әрекеттер, бұрынғы жағдайлар қайталанбайтынына не кепілдік болды? Ол енді адам өзгереді ғой. Өзгерді. Ол да психологпен жұмыс жасаған болу керек, бірақ мен оны нақты сұраған жоқ. Мен де өзім точно жасадым. Бірақ осы бір жыл болды, ровно бір жыл болды қазір біздің қайтып қосылғанымызға. Бір ретте ауыр сөйлеген жоқ. Бір жылда. Жоқ, бір жылда қазір оны айту оңай. Сол кезде но қайтадан қызғанбайды ма, қайтадан қол көтермейді ма, қайтадан маған ерегіспейді ма, қайтадан сөз қайтармайды ма, білмейсіз ғой, қайдан білдіңіз? Енді бір-бірімізге сөз бердік, сол сөзімізде тұрып келе жатырмыз. Енді алда не болатынын білмейсің ғой. Жайшын сөзге сене салдыңыз? Жоқ, сөзге сенгенде іс-әрекеті бар, көрсетіп жүрген қазіргі. Соны көрмей жүрсіз ғой, қайдан көрсетіп жүрсіз? Қалай? Қосылып жатқан кезде бір жыл бұрын ғана айтып жатырмыз. Жоқ, ол кезде біз стараться етіп көрейік қой. Меніңше Перизат күйеуін бәрібір де жақсы көрген сияқты. Қайтадан қосылайық деп отырмыз. Қайтадан қосылайық деген кезде 4 жылдық отбасылық өмірін еске түседі ғой. Сол нәрселер қайталанады ма, қайталанмайды ма деп сізде күмән болып тұрады. Ал қандай да бір сөзі, әрекеті, іс-қимылы, а, болды, қайталанбайтын ғой деген сенім береді. Сізге сол не сенім берді, не түрткі болды деп жатыр ма? Шыны керек, менде қайтадан қайталанады деген ой болған жоқ. Ода да ондай ой болған жоқ. Өйткені сен кәдімгідей өзгергенсің деп айтатын маған. Сен де өзгеріпсің дейміз, бірақ сол кездескен кездері бір-бірімізге жаңа айтып жатырмын ғой, уәде бердік, жылы сөздер айтып, мүлдем бір-біріміздің көңілімізді қалдырмайтындай әрекеттер жасаймыз деген нақты бір неде болдық. Яғни ол жағын ойламадыңыздар, иә, мүлде? Жамандықты ойлаған. Хабарласатын көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, құрметті көрермен. Алло. Сәлематсыз ба, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Атыңыз кім, қай қалада хабарласып тұрсыз? Амансыз ба, қымбат көрермен? Техникалық байланыс па? Иә, байланыс үзіліп кеткен сияқты. Падиша, сіз айтыңызшы, Перизат енді ажырасқан кезін білмегенсіз, отбасы құрған, ажырасқаннан кейін және қайта қосылғаннан кейін қандай айырмашылық сезіндіңіз, байқадыңыз? Мен айырмашылық ол көзге көрініп тұрды, оны көрмей қалу мүмкін емес болды. Қандай? Ажырасқан периодта болып жатқан Перизат даму үстінде болды.
то есть өшіп қалған жоқ ол. Дамып жүрді, өзіне вклад жасап жүрді. Сол кезде біз сұрадық, қайта неге қосылмасқа? Потому что мен құрбыларымның арасында көп болды ажырасқан, бірақ күйеулері әлі үйленбеген де, екінші рет үйленбеген. Сол кезде біз сұрадық, неге екінші рет қайтадан қосылмасқа деген сияқты. Ол айтты, мен бұл сұрақты әлі ойланған жоқпын. Мен бұған әлі дайын емеспін. Мен соған дайындық үстіндемін. Бірақ мен әлі ол сияқты адамды кездестірген жоқпын. Түсініп тұрсыздар ғой, ол сияқты адам кездескен жоқпын. Перизаттың даже басқа адаммен сөйлескендегі, және мен күйеуіммен разговорын естігем, видеомен сөйлескен кезде, перизат ең, мен ондай еркін кезін көрген емеспін. Еркін, свободный, жаңа. Яғни ажырасу кәдімгі жарапты ғой перизатқа, иә? Иә, ол дамыды, ол өсті, сол жағын өзгеруіне әсер етті. Сіз үйленіп арасында бір ажырасып тұрамыз ба осылай? Енді ақылсыз айтпасыңыз, жамансыз айтпаңыз. Ал бізге хабарласқан көрермен, иә, байланыста екен. Мен күшті айттым, ажырасқан. Я тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен өз басымнан өткен немді айтайын деп едім оқиғаларымды. Айта қойыңыз. Мен 12 жыл бойы тұрмыстамын. Біз жолдасым екеуміз мүлдем ұрысқан емеспіз осы 12 жыл бойы. Бірде бір рет. Қане даусын қаттырақ шығарыңыз. Айтыңызшы сыры неде бұда? Бірақ та енді арада неше түрлі кикірің бәрі болады. Еще енем мен де бірге тұрамын. Еще, иә. Жаңағыдай енді менде де өзімде де артықшаңдық өте мол, бірақ соған қарамастан өз өзімді жеңдім әйтеуір. Қалай ұрыспадыңыз, өзіңіз ашушаңсыз, кикіржің болып жатыр, келіспеушілік бар. Қалай шештіңіз сонда? Эмоцияңызды шыртта шығармадыңыз ба? Жолдасым да өзі ашуға тез берілетін адам еще өзі. Екі ашушаң адам. Екеуміз ұрысқымыз келіп тұрса, мен жаңағы айтқым келіп тұрған нәрсені ішімде ұстап тұрамын, или басқа бөлмеге барып өзім жылап аламын. Сыбырлап айтып аласыз. Жаңағының бәрін өзі өзімен барлықса етіп, сосын жаңағы бөлмеден шығып, әйтеуір жарайды бітті, сол есік жабылды, болды, ойламайын деп солай. Сосын мысалы қазір орысқым келіп тұрса, өйтіп жаңағыдай тұрамын, сосын айтайын ба, айтпайын ба деп сүйіп тұрамын. Бір 10 минут өткеннен кейін уже жолдасым кішкене көңілі көтеріліп, жаңағыдай маған жылы жүзбен қараған кезде, ой хорошо, что айтпағаным жақсы болды деп сөйтіп 12 жыл өтіпті уже. Иә. Абайлаңыз, ауырып қалмаңыз 12 жылдан кейін. Өйткені сіздің істеп жатқан әрекетіңіз негізі зиян. Іштегі ашу эмоцияны ішке сақтай берген сайын, баса берген сайын өзіңіз ауырып қалуыңыз мүмкін. Немесе бір күн жарылуыңыз мүмкін. Қалыпты дұрыс басу емес, дұрыс шығаруды үйрену керек. Сол кезде бәрі жақсы болады. Ал қазір бізде шағын ғана үзілістің уақыты кеп қалған екен, құрметті көрермендер. Үзілістен кейін тақырыпты ары қарай жалғастырамыз. Тағы да келетін қонақтарымыз, кейіпкерлеріміз бар. Арнадан алыстамаңыз. Иә, хабар арнасында айналайын бағдарламасы біздің студиямызға тағы бір мейманымыз келіп жайғасты. Иә, ажырасу оңай емес, ажырасқандардың бәрі өкінеді дейді Еркін хан. Айкүл мырза, қайырлы күн. Еркін Нұржанов, қош келдіңіз. Айтыңыз өзіңіз туралы, не мәселе? Шақырғандарыңызға рахмет. Бұл енді тақырып отбасы ғой. Қателеспейтін адам жоқ мысалға. Барлық мен не деймінші, отбасын ұстай алмаймыз ғой мысалға. Көп адам жағдайда қиын мысалға, ол әлеуметтік жағдай емес, ол жаңағы көп себеп неден болады, осы жетіспеушіліктен болады. Ең бірінші қандай жетіспеушілік? Материалдық, мысалы материалдық жетіспеушілік болады. Сіз материалдық жетіспеушілік кесірінен ажырастыңыз ба? Жоқ, мен вообще сіздің жағдайыңызға не себеп болды? Сіздің ажырасуыңызға өзіңіз жағдайыңызды сұрап тұрсыз. Менің отбасым 4 жыл бірге тұрдық. Біз енді ортамызда кішкене өзіміздің келіспеушілік болды. Ара қарым қатынасымыз кішкене алшақтап тұр қазір. Мен ойлаймын, ұзаққа созылмайды ғой. Қайта қосамын деп ойлайсыз ба сонда? Қанша уақыттан бері бөлек тұрып жатсыз? Бір жылға таяп қалды десем де болады шығар, енді жарты жылдан асты ғой. Кім ниет білдірді бірінші, бөлек шығайық, ажырасайық, бөлек кетейік деп? Бастапқы кімнен болды? Әйеліңізден бе? Мен енді отбасымды ажырасам деген жоқ, өзі кішкене маған талаптары болды да, ол талапты орындамасаң екеуміз екі жаққа кете берейік деді. Қандай талаптар болды?
талабы сол айтып отырмын ғой. Барлығы неге келіп тіреледі сол? Үй мәселесі неге келіп тіреледі мысалға? Үйіңіз болмады ма? Басыңызда баспанаңыз болмады ма? Қазір баспанам бар. Ол уақытта ше. Ол уақытта иә. Барлық нәрсе бір жетіспеушілікке келіп не қалады. Ол әшіне шын ортаға от шығып кетті мысалға. Ешкім ажырасайық деп отбасын жағып ойнап жүрген, ойран салып жүрген ешкім жоқ қой. Ал жалпы жақсы, мынаны айтыңызшы, 4 жыл бірге тұрдыңыз. Оған дейін қаншалықты бір-біріңізді араласып, танып үйлендіңіз? Жеткілікті дәрежеде танып, сүйіп үйлендіңіз ба? Е, барында, басында ол барлық нәрсені жеткізесің ғой мысалы отбасы үшін. Қанша уақыт үйленгенге дейін араласып, танып жүрдіңіз? Біз ба? Бір жылға жоқ. Бір жыл араластыңыз, үйлендіңіз, 4 жыл бірге тұрдыңыз, бірақ жетіспеушіліктің кесірінен әйеліңіз сізге осындай талаптар қойып үйден кетіп қалды ма? Иә. Үйден кетіп қалды. Талаптар болды. Енді қазір бір жылдың ішінде жағдай мысалы барлығы өкінішті ғой. Ал сіз бардыңыз ба оның қайта алып келуге? Иә, сіздің тарапыңыздан қандай да бір әрекет болды ма? Сіз айтып жатсыз, қазір үйім бар деп жатсыз. Мен барған жоқпын. Сіз бармадыңыз? Иә. Оған батылым жетпейді шын айтсам. Батыл жетпейді. Енді білмеймін. Бірақ қалайсыз, иә? Қалайсың ғой, иә. Бірақ та білмеймін, қалай баратынымды. Ең маңызды сұрақ, жалпы ажырасып осындай жағдайға келгеніңізге өкінесіз бе? Ең маңызды мынандай нәрсе ғой. Екі адамның ортасына біреу тұрса, солға айтайын деген. Мен жамандағым келіп тұрған жоқ. Енеміздің кішкене не ғана мысалға. Әйеліңіз анасы араласты ма яғни? Араласады, иә. Мысалға ішіме сыйған сыртыма да сияды деген сияқты ғой. Отбасы білмеймін неге қаламаған. Жоқ, сіз өкінесіз бе, өкінбейсіз бе ажырасқаныңызға? Өкінемін. Өкінесіз. Өкінемін. Жақсы, рахмет. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Атыңыз кім, қайдан хабарласып тұрсыз? Алло, саламатсыздар ма? Айта беріңіз, иә, айта беріңіз. Тараздан сөйлеймін, Тараздан хабарласып тұрмын. Мен де сұрайын деп едім, естіліп тұр ма? Телевизорды өшіріп қойыңыз, ар жақтан дауыс келмесін. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, айта беріңіз, иә. Алло, естіліп тұр, айта берейін деп. Мен де именно осындай қазір данный момент осы, мен анамын. Анамын, естіліп отыр ма? Анамын. Қызым өстіп өкпелесіп келіп отыр, үшінші рет уже өкпелесіп келіп отыр. Күйеу бала да, қызы да тыңдасам, ол да дұрыс. Күйеу баланы сұрасам, ол да дұрыс. Енді ата-ана жағынан қандай ақыл берсем, бір балалары бар, қандай ақыл берсем мен соны айтып отырмын. Екеуі де бір-бір тыңдағысы келмейді. Енді өте өкпелі. Не үшін өкпелеп жатыр? Себеп қандай, апай? Ау. Не үшін өкпелеп жатыр? Себеп қандай? Өкпелегенде ұрыс қой, жаңағы бала ақшаны өзі ұстайды екен, жаңағы продуктарға есептеп береді екен, киім алса да есептеп береді. Білесіз ғой, әйел балаға көбірек нәрсе керек, балаға бірдеңке алу керек, тамақ алу керек, сол жетеді ғой, үйде отырсың ғой деген сондай сұрақтар айтады екен. Сол себепті мына психолог бала, сіздермен қалай хабарласам, осыларға психолог керек па деп ойлаймын. Сол психолог керек па, соның көмегі керек па, қандай көмек айтасыздар, соны маған керек. Негізі жалпы бұл жерде жұптардың бір-бірін мінезін қабылдауды үйрену керек. Яғни ақшаға байланысты, есепке байланысты осындай нәрсе болып жатқан болса, онда күйеуін бар болмысымен қабылдау керек. Қайтаға бұнда ер азаматтар не болады? Есебін жақсы білу. Ер азаматқа жалпы есебін жақсы білу өте маңызды. Әсіресе ортада бір бала бола тұра осындай себепке байланысты ажырасу бұл орынды емес. Менің ойымша кәсіби отбасылық психолог маманға көрініп, түсініспеушілікті реттеп алу керек. Ортада бір бала бар екен, осындай бір қайта-қайта кетіп қалу болып жатыр екен. Менің ойымша мәселе ақшаның есептеп беріп-бермеуінде емес, сол проблеманы қалай талқылап жатқанда. Ренішін, ашумен, ызамен, өкпемен айтатын болса, ол үлкен кикілжіңге алып кетеді. Ал жай спокойно айтатын болса, онда бір-бірін естіп, түсінуге алып келеді. Енді Еркін мырза, сіз ажырасқаныңызға өкінесіз, иә? Осындай жағдайда тұрған ер азаматтарға қандай ақыл айтар едіңіз? Ажырасудың аз-ақ алдында тұрған. Бағана бір кісімен не қандай, өзі біздің елге де бір
отбасылық бір мереке ұйымдастыру керек ау деймін. Бүгін осындай мереке ғой, міне халықаралық отбасы күні бүгін. Жоқ, үлкен Наурыз сияқты ма бір отбасы деген далаға шығып бір не ұстайтындай бір сондай бір қазір шетелдерде көп қой мысалы. Ал ер азаматтарға не айтасыз? Жайт мереке мереке мен енді бір күнде мәселе шешіле ме? Ер азаматтарға ма? Енді отбасы сақтап қалу екі адамның қолында ғой. Ер азаматтар не істеу керек отбасын сақтап қалу үшін? Отбасын сақтап қалу үшін ең бірінші бір-бірінің түсініспеушілігі болған. Шытап білу керек. Сақтап қалу керек үшін. Түсіністікпен қарау керек. Махаббат болмаған жерде ештеңе болмайды. Махаббат болмайды ештеңе болмайды. Әрине. Ең бастысы махаббат керек. Ал енді Перизат, сіз не айтасыз? Міне 4 жыл екі жақта жүрдіңіздер, қазір біргесіздер. Иә, енді екі жақта жүргенмен сол уақыт аралығы бізге отбасының соншалықты құнды екенін үйретті ғой. Әрине екі адамға да байланысты, екі тарапқа да. Әйел адамға не керек? Әйелге көңіл керек қой. Бір кішкентай шоколад алып келсе де, оны шын ниетпен, көңілмен берсе, соған мәз боламыз біз. Дәл солай ер адамға да көңіл. Еркін Мырза әйелі ондай емес екен. Үй әпер, мәшіне әпер деп жатыр, шоколад жетпейді деп жатыр. Жоқ, оны мен де айтамын ғой, бірақ біздің енді кез келген енді отбасыда есеп болады деп ойлаймын. Мына уақытта шамамен аламыз деген сияқты. Еркін Мырза, көрдіңіз бе? Әйелдер үй сұраса да шоколад қалап отырады екен. Көңіл бір штук гүл алып келсе де, соның өзі көңіл. Аллаға шүкір қазір соның барлығын жасап жатыр. Көңілімді мүлдем қалмайды. Иә. Дәл сол сияқты әйелдің тарапынан ер адамға да көңіл керек. Ер адамға да біз көбінесе жаңа әйел адамдар психологқа барады, ер адамдар көбіне бармайды ғой мысалға. Әйел адам әр отбасыда өзі как психолог сияқты болу керек деп ойлаймын. Ер адамға көңіл бөлсе, ол отбасыда бір татулық болады. Біз енді қазір соны жасап жүрміз. Бірімізге уақыт бөліп, көңіл бөліп тұрып жатсыз, иә. Ыстық тамағын дайындап, киімдері таза тұрса, жұмысқа шықпай жатқанда бетіне сүйіп бір-бірінің иә шарп салса, күліп қарсы алса, енді одан асқан не жоқ қой. А бұрын соны істемей жүрдіңіз ба алдын? Бұрында да істейтінбіз, бірақ білмеймін екеуміз мінезіміз шатақ еді ғой енді. Сабақ алдық деп тұрсыз ғой. Сабақ алдық, үлкен сабақ алдық. Енді ержамыз жалпы айту керек, тек қана ер азаматтарды кінәлай беруге болмай, кейде әйелдердің тарапынан да ағаттық кетіп жатады. Бір еркеліктің, ойламастықтың кесірінен ажырасып жатамыз. Жалпы енді әртүрлі себептерге байланысты ажырасқан кезде, қайта қосылған кезде, баяғы қарым-қатынасты, баяғы жылулықты, махаббатты, сүйіспеншілікті қайтару мүмкін бе 100%? Негізі баяғыны қайтару мүмкін емес, өйткені баяғыда жылылық болған жоқ қой. Баяғыда жылылық болмаған үшін ажырасады адамдар. Күшті керемет өмірде ажыраспайды. Мәселе бұл жерде баяғыдағы болған реніштер, өкпелер, түсініспеушілік проблемаларды шешіп, ашық сөйлесіп алу керек. Нақты бір нүктесін қою керек. Және әрбір болған проблемадан дұрыс дәріс шығару керек. Одан кейін барып, бұрынғыны аңсамай, бұрынғыны қаламай, бұрынғыны ойламай, жананы қалыптастыру, жананы құрастыруды ойлауымыз керек. Мысалға, қазір біз құмырамызға қарайтын болсақ, эфирдің барысындағы құмыра қандай еді, қазіргі құмыра қандай? Мүлдем екеуі екі түрлі, екі бөлек дүние. Яғни бұрынғыдай ақ болсын, сызат болмасын деп қарайтын болсақ, бұрынғымен біз қалып қоюымыз мүмкін еді. Ал мына құмыраны алып, бар болған дүниелерді үлестіріп, одан кейін үстін әдемі сурет салып, ағаш салып, гүл салып әрлегеннен кейін бізде жаңа құмыра пайда болды. Сол үшін ажырасқан кезде отбасы тоқтайды, қарым-қатынас бітеді ол жерде, қарым-қатынас бітеді. Ал қайта қосылу деген сөз қайтадан бұрынғы қателіктерден дәріс ала отырып, қайтадан отбасын құру. Бұл мүмкін ба? Мүмкін. Мүмкін ба? Мүмкін. Дегенмен бұны мүмкін екен деп бар болған қарым қатынасқа да немқұрайлы қарамау керек деп ойлаймын. Ол ер азамат пен әйелдің қолында шығар, себебі сыртына ішіндегі жаңа сынығын ешкім көрмейді ғой. Тек сыртымен қазір әдемі болыпты, бірақ ішінде сынығы бар. Осы бір сынықты көрсетпеу екі адамның қолында ғой, иә? Әрине, екі адамның қолында. Және қараңыздар, мына жерде бүкіл сынып қалған бөлшектерді біріктіріп қалпына келтіру, бұл үлкен ауыр қиын жұмыс, бұны ер азамат істеу керек. Ер азамат істеу керек. Ер азамат істеу керек. Намыстанбай, көкіректенбей, алғашқы қадамды ер азамат істеу керек. Ер азамат істеген кезде бұл әсерлі болады. Ал біріккеннен кейін, қалыптасқаннан кейін, құмыраның бөлшектері жиналғаннан кейін, оны іштей сырттей әрлеп,
әсем деп қайтадан отбасын бақты сәнге айналдыру бұл әйелдің қолында. Сондықтан осы екі жауап берсек дұрыс жасалынатын болса, менің ойымша қайта қосылған отбасыларда әбден шанс мүмкіндік бар. Ал абай сізге көп-көп рахмет айтамыз осындай керемет құмыраны жасағаныңыз үшін. Я қолыңыз дерт көрмесін. Ортаға қазір я Перизат ханымды шақырғымыз келіп отыр, я. Асыл жарына ән арнамақшы бүгін біздің студиямызда. Ал отбасы күні баршаға құтты болсын қымбатты көрермен. Әр шаңырақта тек қана шаттық болсын дейміз. Ауырмаңыздар, бір-біріңізді бар кезде бағалап қадірлеңіздер. Жетпейді ау қолы сенде асылға, жетпейді ау қолы сенде асылға.